Сәлем достар. Бүгін біз сіздердің құрметтеріңізге муравейник десертін жасаймыз. Осы десертті дайындау барысында вообще қатысқан жоқпын мен, әйелім өзі істеді. Жұмыртқаны алып саласың. Көріп тұрсыздар, ыдысқа айналдырамыз, араластырамыз, тез. Онан кейін тұз саламыз. Оны бір емес 2 қасық тұз кетті. Ана ыдыстың атын білмеймін, не екенін бар ғой. Араластырамыз, онан кейін жұмыртқаны ұнға араластыра береміз, Онан кейін тағы не салған білмеймін, науда не екенін білмеймін, Тағы да бір нәрсе, ұн салып атыр, ұн салып атыр, тағы 2-ші қасық, 3-ші қасық, құдай-ау. Қолмен араластырып кетті мына жерде. Ары бері Томми Джерри. Мынау немене бокс болып атыр ма, не болып атыр? Мынау кәдімгі не болып қалды ғой. Оны салафанға саламыз. Так, ораймыз. Содан кейін. Так. Мынау немене? Морозилькке салып. Жоқ, мынау бір нәрсе салып атыр. Мына жерде не салып атқан қолай біледі. Айтыр, блендермен кетті, Блендермен кетіп атыр. Шіркіндір-ай. Бітетін түрі жоқ қой мұнаның. Неше түрлі рецепттер бар, Не мынау? Одай-ау. Теркадан өткізіп атыр. Терка. Ұсақтағыш дейме, қазақшасы қалай болады өзі? Кетіп атыр. Қарай қапты ғой. Оны так ыдысқа саламыз. Мынау кәдімгі рожки, ролтонның ыдысы сияқты болып қалды ғой мынау. Ролтон. Оқтаумен майдалап атыр, Так. Үстіне жаңа крем саламыз, құямыз кремді. Крем, білмеймін, неден салам, көрдіңдер ғой, алдыңғы видеода айтыр. Так, оны араластырамыз, қолың бәрі бычыт болады мына жерде, байқаңдар қолдарыңды. Одан кейін не болды мынау? Форма. Естіп отырсыңдар, әйелім қасымда подсказка беріп отыр, мен бірақ қолын қырып отқан жоқпын, бәрібір маған. Так, формаға саламыз. Болды, бітті осымен. Бар кайфуша осы екен, примерно бір сағат уақыт алады ғой дайындау үшін. Мынандай шоколад ерітіп, үстіне жағамыз. Формаға салып, көрдіңіздер ғой. Примерно осындай болады, Мұнаның примерно аты деген, біраз жек қоғамыз. Негізі бұл видео бір ай бұрын істелген ғой. Просто монтажы енді кетіп жатыр. Осындай дәмді жегілеріңіз келсе үйге келіңіздер.